Заңсыз сыйақы алу ісін Қостанай облысы бойынша экономикалық тергеу департаментінің қызметкерлері бастаған. Қылмыс департамент өкілдерінің айтуынша, Қостанай облысындағы денсаулық сақтау нысандарының құрылысына қатысты. Айта кетейік, ағымдағы жылы ауыл тұрғындарының қарапайым медициналық қызметтерді алу үшін облыста 25 фельдшерлік акушерлік пункт бой көтереді. Тергеу әрекеттері барысында күдікті қолма-қол ақша алу кезінде ұсталды. Сотқа дейінгі тергеу жалғасуда. Қазақстан Республикасы қылмыстық процесс кодексінің 201 бабының талаптары сәйкес өзі де мәліметтері жариялы етулерге жатпайды. Ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жоба болып табылады. Облыстағы фельдшерлік акушерлік пункттерінің құрылысына 1 миллиард теңге жуық қаражат бөлінген. Экономикалық тергеу департаменті қызметкерлерінің айтуынша, бұл жағдайда заңсыз сыйақы мөлшері аталған нысандар құрылысының жалпы құнының 1% құраған. В ходе следственных действий тергеу барысында күдікті ақша алып жатқан жерінде ұсталды. Қазақстан Республикасының қылмыстық процестік кодексінің 201 бабының талаптарына сәйкес өзге де мәліметтер жаретуге жатпайды. Экономикалық тергеу департаменті қызметкерлері қылмыстық процестік кодексінің нормалары бойынша күдіктінің қылмыстық құқық бұзушылық жасауға кінәсі анықталғанға дейін ол адам кінәсі деп есептелетінін атап өтті. Қазір сотқа дейінгі тергеу жалғасуда. Департамент қызметкерлері облыс тұрғындарын билікті асыра пайдалану, ұрлық сияқты қылмыстар туралы хабарлауға шақырады. Мұны АФМ инсайдер телеграм бот арқылы анонимді түрде жасауға болады. Олжас Сейсенжігітов, Дәуіт Байғоныс, Алау телеарнасы.